Енді үлкен Алматы көліне дейін жеке көлікпен емес ыңғайлы экологиялық автобустармен жету мүмкін болады. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев өзінің Instagram парақшасында мәлімдеді. Мұндай шаралардың қолға алынуы көлдегі экологиялық жүйеге түсетін ауыртпалықты азайтуға бағытталған. Ал мұндағы жол сапасын Бақытжан Сағынтаевтың өзі жеке келіп қадағалады. Экологияға зардабын тигізбей көрікті аймақтардың біріне қатынауды ыңғайлы әрі қауіпсіз ету жергілікті әкімдіктің мақсаты деп жазған өз парақшасында.